Өскемендегі жоғары оқу орнында оқитын магистранттардың бірі қоқыс сұрыптауға арналған ақылды кешен ойлап тапты. Дәулетбек Ағзам контейнерлердің IT технологиялармен жабдықталған үлгісін жасады. Сканер қоқыс құрамын анықтап, пластик, қағаз немесе құрылыс қалдықтарын тастайтын контейнерлердің қақпағын ашады. Онда өткізілген қоқыс үшін төлем жасайтын QR терминалда орналасқан. Бұл жүйе қажетті қуатты күн мен жел энергиясынан алады. Қондырғыны орнату үшін шамамен 2 миллион теңге қажет. Коммуналдық кәсіпорын қызметкерлері жобаның экономикалық тиімділігін есептеуге кірісті. Тұрғындар қалдықты 4 пакетпен әкеліп, осы сенсорға көрсетсе, әртүрлі жәшіктерді ашып береді, және де сол әкелген қоқысты бұл смарт кешен өлшеп, салмағына қарай нарықтағы бағасы арқылы QR кодпен телефонына бонус қып сүріп береді. Тағы да бір артықшылығы ол бізде жаңбырдың тамшылары арқылы да энергия өндіреді.